Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда қабырғаны сәнді етіп сылаудың қандай жолдары бар, міне соны түсіндіреміз. Әдеттегідей қабырғаны көбіне түс қағазбен, лифкаспен, сондай-ақ леонардо, венецианкамен сылап жатады. Ал енді тағы бір қарапайым сылақтың түрі бар екен, ол мына біздің қабырғада көрініп тұрған сылақ. Дәл осы сылақты қалай шығаруға болады? Қанша уақыт кетеді? Қандай материал қолданылады? Міне осында бүгінгі бағдарламамызда түсіндіреміз. Олай болса, арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Қадірменді телекөрермендер, жаңа ғана өздеріңізге көрсеткен жасыл қабырғамыз бар ғой. Сол қабырғаны қалай шығаруға болады? Сол тәсілдерді көрсетпек мақсатымыз. Ал енді мына менің қасымда тұрған қабырға, сол сәнді сылақтың 50% біткен түрі. Дәл осындай күйде болады. Бұл егілген жоқ, боялған жоқ. Енді дәл осы қабырғадағы өрнекті қалай шығарамыз? Сіздерге көрсетейік, ол үшін мына қабырғаға бұрылуымызға тура келеді. Міне, мына бортақтай, осы бортақтайды қабырғаға сүйеп қойдық. Енді осыған көрсетеміз, қандай материал, қандай құрал сайман кетеді екен, оны Ғабит бауырымыз көрсетеді, айтады. Дайынсыз ба? Біріншіден бұл жұмысқа шарманка деп аталатын аппарат керек. Оны қазір көрсетем сізге. Мынандай болады, шарманка деген өзі. Тросовый болады, шарманканың екі түрі бар, андай лентовый деген бар, ленті болатын. Ол жұмсақ, дұрыс шашылмайды. Ал мынандай тростан жасалған кішкене дұрыс шашырады. Сол себепті осы шарманкамен жұмыс істейміз біз. Бұрап отырасың. Бұрап отырасың, мынаның өзі былайынан ішінде өзі итеріп отырады темірлерін. Ал бұның ішіне салатын растворға келсек, бұған әртүрлі раствор бола береді. Ең жақсысы гладтар, гладтан жасалады бұл. Мына біздің осы бөлмедегі жасалған жаңа сұйықтық тегістегішіміз глад, иә? Глад, глад. Неге глад? Жаңағы мәде дейтіні бар, әртүрлісі бар ғой. Қайсысы тиімді? Енді гладталсақ тиімді болатын сияқты біріншіден. Бағасы да кішкене арзанырақ, жұмысы да оңайырақ болады. Ішкі жұмыстарға. Төзімділігі жақсы болады бұл. Өйткені бұл бірінші шашылғаннан кейін артынан лакировать етіледі бұл жұмыс. Су жұқпайды, оны жуып сүртуге ыңғайлы. Жақсы. Енді бұл гладымызды әдеттегідей жасаймыз ба, қалай жасаймыз? Енді өзіміз қараймыз оны. Стенаға да байланысты болады ол мысалы. Гипсокордондар болса, оларға кішкене сұйығырақ қып, андай кейбір бетондар болса, андай өзіне тартпай қоюырақ жасайсың ол кезде. Уже анау нең растворың бағана шашқан кеуіп үлгермейді. Оны ұзақ күтіп қаласың бір стенаны шашпай. Мына қабырғаның ішіндегі жасалған материалына байланысты екен ғой, иә? Қабырғаның ішіне жасалған материал. Жақсы. Олай болса көрейік, қалай шашуға болады екен, үйренейік. Көрсетіңіз енді. Жарайды. Бұны енді бүйтіп салғанда шарман ішіне не мынандай бір сұйықтық болса жетеді. Ал енді бұның ішіне салғанда да толтырып тастамай, бүйтіп жай-жайдан екі қалақтан саласың, бүйтіп екі қалақтан. Екі қалақ қана салу керек. Иә. Өйткені көп шашсаң, анау жан-жағының бәрі көп болып былшылдап кетеді ше. Сіздер осы екі қалақ салып шашасыздар. 60 миллион. Ал бұл жұмысты бастағанда негізі жоғары жақтан төмен қарай ұрған дұрысырақ болады. Өйткені қазір бүйтіп шашқанда. Жоғары жақтан бүйтіп шашасыз. Бүйтіп аккуратно. Астынан бастасаң, тамшылап астына қарай ағады бұл көмінше. Бір келік шашып отыру керек екен, иә? Иә, бір келік негізі. Енді бұл кішкене дегдігенше күте тұрасыз бір. 10-15 минуттай, 5-10 минуттай қазір қараймыз. Жақсы. Бұл стенаға да байланысты болады да құрау. Осылай бір келік шашып шығамыз болды, иә? Иә. Негізі мұны
Шарманкіні осы мақсатта пайдаланады, е? Негізінде. Шарманкіні негізінде бұл мақсатта пайдаланғанда бұрын үйлерін сұртына ұратынандай. Шуба, мәр-мәр, нелерден? Тастардан. Қадыр мен теле көрермендер, енді мынандай аппараттарымыз болса, бірақ мақсатта емес, осындай да мақсатта пайдалануға болады деген. Егер ойланатын болсақ, кішкене ізденетін болсақ, біз өзіміз қолданып жүрген қарапайым дүниеден кәдімгі өте тамаша, керемет классикалық дүниелер жасауға болады деген. Міне 10 минут уақыт өтті, енді қалай болды екен? Қабеке, енді мынау дегдіп болды, е? Дегдіп болды, енді бұның үстін ақырындап шпатель деген аламыз шпатель. Қаншалық шпатель болғаны жақсы негізі? Әр адамға өзінің несіне қарайға, ыңғайына қарайды. Маған өзіме шпатель ыңғайлы болған 35-тік мынау. 35-тік, осы шпатель местегіне маған ыңғайлы болған 35-тік. Бағанағы тартып алған затымызды енді шпательді қатты баспай, өз салмағымен бітіріп, ақырын істейміз. Тазылап-тазылап қойып. Төмен қарай ғана басып керек пе? Иә, төмен қарай. Жан-жағына болғанда болады ғой, бірақ бүйтіп аккуратно істеген удобно болады да. Өзін баспай. Артығын алып тастап, мына нені шпатель таза ұстап отыру керек. Айтпа, жыртылып-жыртылып кетеді. Бұл жұмысты енді бастаған соң жоғарыдан төмен қарай бастадық. Себебі бәрі біркелкі әдемі болып түскен соң аяғына дейін өстіп бастаймыз. Төмен қарата. Иә. Болған сияқты, иә? Міне, Ғабит бауырымыз қолынан шпателін алып, барлығын сүйкеп жағып шықты. Енді осылай жасалғаннан кейінгі атқарылатын қандай жұмыстар? Енді бұл жұмысты атқарылатын жұмыс болғанда бұны кептіресіз. Бір күн ба кептіресіз, шаш болған соң өстіп әдемілеп болған соң. Қабырғандағы сияқты. Қабырғандағы сияқты мындай. Соны аласыз да, щетка болса щеткімен, болмаса ана сыпырғышпен ақырындап жай-жаймен мынаның бәрін түсіріп алмай, мынау артықтарын мындай тұрып тұрған нелер, мусор нелер. Соларды түсіресіз бүйтіп, ақырындап бүйтіп, бәрін ойбамай. Оның бәрін әбден тазалап болғаннан кейін өзіңізге керек эмульсия аласыз да, керек түсіңізді таңдайсыз, мысалы, әр адамның әр түрлі өзінің несі. Бағдарламаның басында көрсетеміз, ол жасыл түс. Жасыл түс. Жасыл түсті аласыз да, эмульсиямен бір әдемілеп бояп шығасыз. Оны кептіріп алған соң, кептіріп алып, әбден кептау деген соң, лак аласыз, лак. Қандай лак? Түссіз лак бар өзі. Соны аласыз да, су қосып өзіне, мөлшеріне қажет қосып, әбден араластырып, соны тағы бір жағып шығасыз. Сол боялған ең үстіне. Оны жуа беруге болады деген сөз. Жуа беруге болады, ол уже беті әйнек сияқты болып, өзі лактың өзі бір. Қат-қат болады. Анша-мұнша шаң қона бермейді. Бұлғана бермейді. Сүртуге ыңғайлы болады ол. Жақсы, енді бір тамаша тәсіл көрсеттіңіз деп ойлаймын. Енді шын мәнінде бір бөлмеге, осы бір бөлмеге есептейікші. Қанша мүшек қалады? Қанша литр лак кетеді? Ал енді мынандай кішігірім бөлмеге 10 шаршы метр дейді. 10 шаршы метрге бір көп болса бір мүшек глат кетеді. Бір мүшек глатымыз ең мықтысы 1,5 теңге. 1 теңгеден де бар. 1 теңгеден де бар. Арзанырақтарда бола береді ол. Жағдайға байланысты. Иә. Ал енді лагымыз аса қымбат тұрмайтын шығар. Лагымызда енді бір 3,5 тұрады оның 5 килограммы. Осындай бөлменің 2 бөлмеге жетеді. Бір желегін алса. Бір желегі, иә. 1,5-нан айналған ғой былай айтқанда. Иә. Сонда 1,5-нан айналған кезде 1,5 жарайды, ең жақсын алайық. Галатымыздың да 1,5 3,000 теңге. Өзіңіз сізді көрсеткен тәсіл бойынша әркім өзінің үйін жасап алатын болса, бір бөлмені жасауға сонда 3,000 теңге ғана қаражат кетеді екен, иә? Сонда кетеді. Эмульсиямыз бар айтпақшы. Эмульсиямыз қанша тұрады шамамен? Эмульсиямыз енді 3,225 килограмның бір жартысы кетеді ғой. Жартысы кетеді. Айналып келген кезде сонда болды 6,000 теңгемен бір бөлмені жасап алуға болады екен, иә? Иә. Бұл енді қарапайым түрі, әрі сәнді, әрі төзімді, әрі сапалы, иә? Сапалы. Қадірменді теле көрермендер, бүгінгі бағдарламамызда қабырғаны
қарапайым әрі жеңіл арзан жолмен сәнді етудің жолын көрсеттік. Ғабит шеберіміз бізге түсіндіруге және жасап көрсетуге тырысты. Біздің жасаған дүниеміз сіздердің көңілдеріңізден шықты деген ойдамыз. Және қалай жасау керек екенін нақты түсініп те алдыңыздар. Қандай материал, қандай құрал саймандар керек дегенде білдіңіздер. Біз сіздерге тек жеңіл жолын көрсетуге тырысамыз. Сіздер тек соны пайдаланып, сізге жарты әлсеңіздер болтамын. Келесі бағдарламамызда қауышқанша аман сау болыңыздар.